Армыстар эфирде шарайна жаңалықтары студияда мен Аида Ахметбек. Семей қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы Қазақстан Республикасы кодексіне жаңа өзгерістері бойынша республикалық науқан өткізді. Салық кодексінің ішінде микро және шағын бизнес компанияларының кірістен салық төлеуден босату бойынша, патенттеу және бірыңғай жер салығы бойынша жаңа өзгерістер енді. Біз бүгін қазына ойын сауық орталығында семей жұртшылығына бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы Қазақстан Республикасы кодексіне жаңа өзгерістерді түсіндіріп жатырмыз. Мысалы, 2020 жылғы 1 қаңтарда салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы салық кодексі Қазақстан Республикасы 2017 жылғы 25 желтоқсанындағы нөмірі 126 Қазақстан Республикасы заңнамалық кодексінің келесі нормалары күшіне енді. 3 жылды құрайтын талап қоюдың ескіру мерзімі 2020 жылғы 1 қаңтарда пайда болған салықтық міндеттер мен талаптарға қолданылады. Осылайша құқықтық актілер туралы Қазақстан Республикасы заңының 43-ші бабы 1-ші тармағы нормативтік құқықтық актінің күші ол қолданысқа енгізілгенге дейін туындаған қатынастарға қолданылмайды. Осыған байланысты көрсетілген норманы әртүрлі түсіндіру болдырмау мақсатында Қазақстан Республикасы кейбір заңнамалық актілеріне салық салу және инвестициялық ахуалды жетілдіру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасы заң жобасында тиісті түзетулер қарастырылған. Аталған түзетуге сәйкес салықтық міндеттеме мен талап бойынша 2020 жылғы 1 қаңтарға дейін туындаған талап қоюдың ескіру мерзімі 5 жылды құрайды. Ал бірыңғай жер салығы бойынша 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап, бірыңғай жер салығы негізінде шаруа немесе фермер қожалықтар үшін арнаулы салық режимін қолданатын салық төлеушінің салық салу объектісі кіріс болып табылады. Ал қарапайым халық бұл өзгерістер мен толықтыруларға не дейді? Бүгін салық басқармасы бізге жаңа өзгерістер туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Мен өте қуаныштымын, себебі осындай шаралар жиі өткізілу керек деп ойлаймын. Бүгін мен өзіме қажетті сұрақтарыма жауап алдым, барлық жауаптарға қанағаттанамын. Бұл науқанның негізгі мақсаты семейліктерді заң аясында сауатты ету, болып жатқан өзгерістер мен құлақтандыру, көкейтесті сұрақтарына жауап беру болып табылады. Аида Ахметбек, Нұрлан Оразалин, Юлияна Гусева, ТВК6 телеарнасы. Шығыс Қазақстан облысының нөмір 2-ші кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының бастамасымен Бесқарағай ауданы Бесқарағай ауылында отбасы соты пилоттық жобасы аясында дөңгелек үстел өткізілді. Отбасы құндылықтарын сақтау тақырыбында өткен дөңгелек үстелді Семей қаласының ювеналдық сотының төрағасы Раушангүл Байжұманова жүргізді. Өз баяндамасында ол азаматтардың құқықтары мен олардың қауіпсіздігін нығайтудың маңызды факторларының бірі сот және құқық қорғау жүйелерін терең реформалау болып табылатындығын атап өтті. Семей қаласының ювеналды соты 2012 жылы 2 шілдеде құрылған болатын. Соттың аумағы барлық Семей өңірін қамтиды. Біз кәмелетке толмаған жасөспірімдердің мәселелерін қараймыз. Әрі бала құқығын қорғау және тұрмыстық зорлық-зомбылықпен күрес бұл біздің басты міндетіміз болуы керек. Сондай ақ төраға баланың құқықтарын қорғау кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі сотта 2019 жылы атқарылған істерді тілге тиек етті. Дөңгелек үстелге қатысушылар талқыланатын тақырып бойынша өз ойларын білдіріп, тілшілерді қызықтырған сұрақтарға жауап берді. Бесқарағай ауданында үлкен дөңгелек үстелдің өткеніне өте қатты қуаныштымын. Себебі Семей қаласынан ювеналды соттың төрағасы өкілдері келіп маңызды тақырыптарды көтерді. Мәселен, отбасы және бала тәрбиесі. Бұл дегеніміз кімнің де өмірінде маңызды рөл атқаратын сөзсіз. Сондықтан да сізге де самат қойлай берген үшін үлкен міне алғысымызды білдіреміз. Осы бала құқығын қорғауда жұмыс істеп жатқан үшін үлесіңіз үшін. Рахмет. Мында 6 жыл өзім істеп кеткен, жаңа сіздерге айтқанымызды 91 жылы мен осы сотқа келіп сот хатшысы болып істедім, одан кейін судья болып міне содан бері 27 жыл болыпты судья болып істеп жүргеніме. Сізге көп жұмыс атқарып жатыр екенсіз. Осы жаңа айтып жатсыз ғой, барлығы зейнет жасында болсаңыз да тынбай еңбек жасап жатырсыз. Сізге де алғысым жанымда келемін. Друзья, Хабукеновна. Сергей Рахмет. Сонда да та мектепте тәрбие беру қазір жастағы балаларға өте оңай емес. Сонда сізге деңгейлерге жеміс тілейміз. Дөңгелек үстелдің қорытындысы бойынша балалар мен олардың ата-аналарының құқықтарын қорғауға қатысты бір қатар ұсыныстар жасалды. Іс-шара соңында төраға барлық қатысушыларға алғысын білдіріп, спикерлер мен қатысушыларға алғыс хаттар тапсырды. Аида Ахметбек, Юлияна Гусева, ТВК6 телеарнасы.
Семейдегі көшелер мен тротуарларды қардан тазарту тәулік бойы жалғасуда. Қалада қардың қалың түсуіне байланысты арнайы техниканың барлық түрлері тартылды. Олар мотор грейдерлер, тегіштер, самосвалдар мен шағын тракторлар. Жалпы қалада 60-тан астам жұмысшымен 47 техника жұмыс істейді. Төтінші режимде және түнде жұмыс істейтін мамандар түскен көп мөлшердегі қарды тазалауға үлгермейді. Сондықтан қала билігі барша семейліктерді тазалық жұмыстарына көмектесуге шақырады. Құрметті семейліктер, ауа райының қолайсыздығына байланысты көп мөлшерде қар жауғандықтан көктемде қиындықтар болмас үшін Семей қаласының әкімдігі әлеуметтік нысандар мен тұрғын массивтерге апаратын көшелер мен жолдарды қардан тазарту бойынша шаралар қабылдауда. Осыған байланысты сіздерге және кәсіп орындарының басшыларына белсенді азаматтың ұстаным танытып, іргелес аумақтар мен көшелерді қардан тазартуға көмек көрсетулеріңізді сұраймыз. Осы жағдайға байланысты қала белсенділер мен еріктілері әкімшілік полицияны тартуды ұсынады. Шынында да, қарды тазарту кезінде көптеген жеке кәсіпорындар мен жеке секторлар қарды өз аумағынан тазартып, оны жол бойына шашып тастайды. Демек, осындай жөнжосықсыз әрекеттердің салдары көктемде су басу қаупін жоғарылатады. Айдахметбек, Юлияна Гусева, ТВК Алтай телеарнасы. Қыстың көзі қырауда, суға түсіп бой сергітетіндер де аз емес. Әсіресе демалыс күндері православ мерекесі аясында Семей қаласында арнайы орындарға ағылып жатқандар көп. Ары қарай келесі материалда. Ежелгі наным бойынша бұл күні су қасиетті болады, және барлық ауруларды емдейді деп сенеді. Бұл күні көптеген адамдар Йорданиядағы крест түрінде кесілген мұзды шұңқырда жүзуді армандайды. Аталған дәстүр күллі ел бойынша кеңінен таралған. Халық бұл орындарға барлық отбасы мүшелерімен келген. Тіпті кішкентай балалар да діни рәсімге қатысып суға түсті. Бұл мереке өте қасиетті. Суық суға шомылған өте тамаша әсер қалдырды. Үлкен рахмет. Барлықтарыңызға жақсылық, мықты денсаулық тілеймін. Жағалаудағы кезекші құтқарушылар жылынуға және киім ауыстыруға болатын шатырлармен жабдықталды. Қажет болған жағдайда жедел жәрдем қызметкерлері де кезекшілікте болды. Айдахметбек, Сұңқар Толымхан, ТВК Алтай телеарнасы. Бүгіндікке келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.